Сәлем, достар! Бүгін біз 1688 сайтына адрес енгізетін боламыз. Ол үшін 1688 приложениясына кіріп, «Мой профиль» бөліміне өтеміз. Жоғарыда тұрған «Настройки» ді басып кіреміз. Екінші тұрған бұл «Адрес енгізу», осы бөлімге кіреміз. Осылай шығады. Енді менің ватсабыма жазсаңыз, мен сізге каргоның адресін беретін боламын. Осы адресті түгелімен скопировать етіп аласыз. Қайтадан 1688-ге кіріп, мына тұрған сары батырманы басамыз. Енді жоғарыда тұрған осы жерге жаңағы скопировать етіп алған адресімізді вставить етеміз. Қасында тұрған сары жазуды басамыз. Сол кезде автоматты түрде адрес толтырылады. Біріншіде тұрған бұл менің кодым. Әркімнің коды әртүрлі болады, қаласына байланысты. Сондықтан менің кодымды жазып қоймаңыздар, әйтпесе товарыңыз маған кетіп қалады. Кодты сатып алу үшін менің WhatsApp номеріме жазасыз. Код ақылы. Енді төменде тұрған мына белгіні қосып қоямыз да, астындағы сары жазуды басып сақтаймыз. Болды, адрес тіркелді. Назад ты басып шығып кете берсеңіз болады.